Так, так, осы жақта жүрейік. Так, түсейікші, ё-моё. Тағы да не тіршілік болып жатыр екен? Блин, мыналарда бар, мынада жоқ қазір менде как раз хера. Ой, креатив бар. Бәрін өртеп отырамын. Вот мынандай шығар, үйге кіріп кете беріп. Бері келе береді. Мә. Так. Яғни мына жақта гараж алып тастаған болатын. Себебі мешать етіп тұр. И және вороталарды да өзгерткен болатын. Ана ворота слишком кішкентай болып тұр. Мына гаражды мына жаққа соқтым. Осындай ішінде машинам тұр. Енді сол машинамен қалаға ма, бір жаққа барып қайту керек та. Не істесем болады екен? Үйде тіршілік жоқ. Үйдің арты пустой, ол жаққа не соқсам болады? Мал қора соқсам, білмеймін енді. Или егін соқсам бола ма екен? Егін соқсам қалай екен деймін да. Егін соғамын ау деймін. Давай онда біз кеттік, егін соғамыз. Так, бізге үшін стекло. Міне, осындай керек. И сосын бізге мына жақтан блоктар. Су керек бізге. Так. Апаш, үйде бір зат қалып қойып еді. Егінге ұқсайтын соларды алып шығайыншы қазір. Соларды алып шығып, не істейін, ал мен кеттім, алып шығайын. Міне, керек заттарды өзіме алып шықтым. Бұлардың енді көмегі тиіп қалады. Енді осылардың бәрін стекломен қоршап шығамын, себебі өлмеу үшін. Так, так, так. Қай жақтан бастасақ, осы жақтан бастап. Осы жақтан бастайық, берейік ал. Міне, осы жақтардан міне. Енді осылай істей беріп, істей беріп, істей беріп бітіру керек. Сөйтіп сосын егінмен айналысу керек та. Олар өседі, оларды жинау керек. Аппақшы келем деп еді. Мә, келмей кетті қойшы. Мен үйімді көрмеді. Қашан келеді? Мынадай шығып кетті, үйде өзім жалғыз отырып. И сосын ағам келем деген. Ағам келетін шығар скоро. Енді соны күту керек аэропорттан. Енді сол. Так. Америкадан келе жатыр ғой. Америкадан. Мына жақта не істей салайын. Так. Опа, мына жақтар сынды. Бұларды істеу керек. Үйдің артына тағы да шашлык, машуик пісіру керек. Тәтем келеді. Ағам мен тәтем бәрі бірге келеді ғой. Яғни қонаққа. И жаңа жылға шақыру керек. Бірақ өтіп кетті ғой әлі. Көп күн бар. Бір жыл бар ғой әлі жаңа жылға. Бірақ енді соны күту керек. Ағаммен бірге тойлаймын. Ағаммен бірге мүлдем тойламадым ғой. Жарайды. Мен ары қарай істей берейін. Мен кеттім. Міне болдым. Енді егіндер не істеп тұрайық? Так. Вот біттім ғой. Вот, наконец-то біттім. Енді мыналарды алып тастайық. Мына қазір мынаны егіп, нені егіп тастау керек. Мына жаққа ма? Осы жақтарға. Жоқ, жоқ, жоқ. Мына жаққа қоя салайықшы. Көп қой. Бұларда әлі жазда жеміс па сондай. В общем. Так, бұларды өсіру керек. Жарайды. Менде креатив бар. Сондықтан мен кішкене ұйықтай тұрамын ба, білмеймін. Мына жаққа сундук қойып қояйын дағы, нені салып қояйын. Так. Бізге керек зат только осы бар ғой. Міне. Ең басты оқымаса болады. Администратор. Менде хорошо креатив бар. Так. Інім келуі мүмкін, так что күтейін. Сойк келуі мүмкін, Сойк. Не айтып? Бір бөлік көрінді маған. Жарайды, аяқтарға мен бір бөлік көрдім. Оп, оа. На, короче. Бір бәле. Жарайды, ұйықтай тұрыңыз. Амен. Алло. Алло. Короче, есімді аш, мен келдім ғой. А, келдің ба? А, Сойк келіп қапты ғой. Мында берейікші. Итаган ғой. Так. Келіп қапты ғой Сойк. Давай, кеттік. И сосын ағам Америкадан келу керек, Дубайдан. Оны күтіп алу керек оны. Е, чё там, қалайсың? 2 күннен кейін келетін шығар. Е, чё там? Давай, что там? Таты шақпақшы қазір. Не бітіп қалады, соны қарап тұру керек. Кетті ғой. Давай. Кетті ғой. Кетті ғой. Ей, тұра тұр. Чё там, не істеп жатырсың? Наушник. Жақсы. Неге келген ғой? Неге? Не, қандай мынандай үй алғансың, соның обзорын көрсет деген. Ә, соны үй міне осындай. Жаңадан үйіңе құттықтаймын. Аха. Так, так. Мына үй осындай. Не кетті, не себеп мынау? Ой, моя. Кетті. Қаяққа кетіп қалды мынау? Үй осындай. Е, жынды, бері келсейші. Е, мен жүр екен ғой. Е, машина, машинаны қарасай. Кеттік, машинаны көр. Қандай машина? Новый машина алдым ғой мен, Ақбаш. Қой. Уах. Уф, бә, Киім не алмайсың ба? Кейін жыртық қой. Е, қумашы. О, мен өзім сондай киемін, қарасай. Қайсы машинаңды көрейін? Бастан жоқ. Е, бұл киімді білесің ба? Бұл киімді әсіресе мықты жасайды. Бұл киім білесің бе Херабринді? Кім ол тағы? Херабрин ол Майнкрафттың несі, в общем, несі ғой? Майнкрафттың аты қалай еді? Ең мықты читері сондай. Мен соны киім сатып алдым, артық мен абай, е, жуызбан. Еш, тиіспей машинаны сындырма. Кеттік, отыр, есік ашылды. Давай, кеттік. Есік жауып қой. Жауып қой. Ей, бұрылдық. Ей, үйдің есігін жапсайшы, қабаға кеттік. Давай. Кеттік. Жап. Жаптың ба? Кетті ғой. Ауыз қабаға кетті ғой.